Ey menен armanda Ақын бол өмір кешіру, оңай деймісің қарағым. Аузында болу бұл өзі, сыздаған барлық жараның. Көкірегіңе құйып ап әлемнің асқақ бар әнін, қосудың арпалысы бұл. Тоғыспас жолдар жорабы. Нақақтан күйіп бара жатса, нұрлы күн үшін бір тұтқын. Кес-кестеп барып кеудеңді, оқына тосу мылтыққа. Қалдырмау үшін ұятқа, күнәсіз мынау дүниені жамау қып басу өзіңді аузына барлық. Ey adamlar! Ey adamlar! Айналайын туғандар! Мына мені жалғыз минут тыңдаңдар. Мен сендерге көп болды сыр шертпедім, қазір түгел көкірегім өртенеді. Шартарапқа жүргеніммен жүз аттап, бұрын мұндай көрмегенім ұзаттап, бір сағыныш. Әмгі бақи дос өткен, қазір мені чұғып алды дос өткен. Жатыр екен оянсам, көкірегімде астан кестен басталып, жастығыма жастамып, шырт ұйқымнан жұлмалап, сағындырып ояттым үш нәрестем. Кәдімгі ұшан теңіз арманымның ұшындағы ұшақ түйір тал өскен, өзге дүние жұрт беткен нәрестен. Ұзақ жолдан шаршап берген. Жыр жазатын халде мен жындандым ба әлдеме? Мұндай түстер бұрын маған ембеген, онсыз да мен сағыныштан кендемен. Мұндай халде шерткен бір кез өртіні жұмаған ичірына да сенбеген. Саясында болдым мен, сан шымардың, мен 100 құзға ғашық болған шығар. Адаммын ғой шын сағыныштан маған, бірақ менің тамды бүгін көз жасым сол қыздардың біріне де танбаған. Бүгін менің ессіз шөлім басталды еш қайнардан қанбаған. Ей адамдар! Айналайын жыргені, менің осы қайнарымнан қаным іш, әкем өлген кезінде де бұл мені өртемеген сағыныш. Мен сағынбас адамдармен дос емен. Санағымға келдім қазір толған кесемен, жүрмін қазір көрінгеннің баласын ұстап сүйіп көшеде. Мен осынау азынаулақ жасымда жүрегімнің лапылдаған отымен сан жолдардан өтіп ем. Сан орманның шарбасын идіріп, сан жарыққа өз шұғыласын сүйдіріп, сан тұлпардың құйрығын шарт түйдіріп, бірақ мынау мөлдір өз дертім бара жатыр тиген жерін күйдіріп. Сағындым жаным, мен сені көркіңді жүрген қуаныш қылып, мен деймеген бараға.
шын інім болсаң бас бұрма жаным, өсек қайбатқа бұраға. Қажет жерінде қатыгездік пен қаталдық керек десек те, адамның заңғар ұлылығын сен сағынышымен есепте. Онсыз сен тіпті тұлпарда болса қосып алмайсың қатарға, әуелі әбден сағынып алмай, шығушы болма сапарға. Сағынбай барсаң, тауларда сенің алдыңнан шықпай асқақтап, ойлауың мүмкін, дүниені мынау кеткен екен деп тасқаттап. Арманға толы, шаттыққа толы, әр жерде бір түп қарағай, сағынбай барсаң қалуы мүмкін, жамырасуға жарамай. Сағыныш жайлы қайтадан қозғау болар да бәлкім қолайсыз. Дегенмен қалқам, көгілдір дүние сағынбаған соң арайсыз. Өмірде мынау сағынбағандар бақытсыз, бақсыз, талайсыз, қазақтың жыры абайсыз. Қызғалдақ қуып құмардан шығатын болды қырғымау. Далама бүгін нұр жауған, нұр жамылған қырмынау. Гүл дәсен мұнда көрмені, қап-қара мақпал түн дәсен, толқымай жатқан көлді де толқисың көріп мұнда сен. Тау дәсен, жалтыр көк-айдың, қауырсын қанат бау дәсен, зер шашақ шығы тоғайдың, шашылғаны түрем десен. Қай-қайда балдырған сағынышыға отсы бер, жүрегі үйрек алдыңнан шүйкілдеп ұшып кетсе бер. Басайық, бауырым ілгері, сазанды сайлар қайдеген. Анау сай, сәби күндегі мені зат тұрған сай бекен. Тырналар мынау келдімнен, сусындап шығар құс бекен. Жанымды менің тербеуден бір тынбай қалай үштөкен. Білмедім қанбас сарма бұл, жазылмай жатқан жарма бір. Қай жерде күшіп жүрекін ұстаппай кеткен қырғауыл. Айтпақшы соны қайтсең де қыз қайда ұстап келдеген, олды шүбелде кеткен бе қырғауыл кеткен ізбеден. Дәригай менің алдымнан тағы бір өтсең кес-кесте. Қырғауыл арман жанымнан қалар едің ау өшпес бұл. Жастықтан кейде сыр өзге, кеттің де еске сақтамай. Сен тоқтар разъезге, мен кеттім бәлкім тоқтамай. Шіркін-ай, жолығар болсам қайта мен. Тағы бір мәрте сол шақпен, бәрінде саған айтар ем, жалғыз ақ тамшы. Моншақпен. Сен қарайсың мен бе деп. Жаралғанды айтуға, мен қараймын сен бе деп желбіреген балтуға. Ей, сырлысыз, мөлдіреген мәрфуға, сендей қызға сыйлы қыз, өмір керек тартуға. Жатып бедің япырау, жанарымды жасқаған, бір бұлқылы батырау жағаға кеп тастаған. Күймен тербеп байыттың, нөсерлетіп жырмаған, сол бір кеште жайықтың жағалауы жырлаған. Мен отырдым саздәннің мұхитынан ән тыңдап, сен отырдың сазанның бауырындай жарқылдап. Ояндаспан сан түскі, кеш қойыны мекендеп, мен қорықтым. Тау түсті, сөлікпеден мекендеп. Ей, сырлысыз, мөлдіреген мәрфуға, сендей қызға сыйлы қыз, өмір керек тартуға.
seni canım, сезімді ой толғағанды ойладым. Айтайын деген сөзімді айта алмағанды ойладым. Жан сырын жанар түбіне қымтап қалғанды ойладым. Сыйлауға туған күніңе гүл таппағанды ойладым. Қанатым ару залдарда вальс қаққанды ойладым. Кемелер тартып таңдарға алыс қаққанды ойладым. Келеміз тартып өрлерге, жолдармен түйіспей тұғын. Сондықтан менің көргенде сенімен сүйіспейтінім. Қарай берші әппағым, көңілімді қайтармай. Көп қой менің айтпағым, жүрген саған айталмай. Көз тілімен көріктім, көңіліме салдым ғой. Алағымда еліктім, еліңе де қалдым ғой. Қайтейін, жаным аңсады, сабыр да керек десек те, сағынған көздің моншағы шашылып жатыр төсекте. Шашылып жатыр төсекте. Сен маған душар болдың, батқанда баттар сырға. Мен саған сусар болдым, қанқанда қаттар шыңға. Демемен ау алтынған, сен енді тоқтарсың ба? Оралып өткен алдымнан, оралдан ұшқан көк қаршыға. Жүрсің сен жанарымдан жолы боп бас көреңнің, тастары табанында жарқылдап қас кереңнің. Кеудемде тасқындаған, барады даусыңдаған, қайғыдай бас ұрмаған, бұл жырға таусылмаған. Мен сені көп іздеген, әнді арман, арияларман. Сабылып шар тараптан бұран бел дариялардан бұрғы тарқалатқан. Ал сен маған душар болдың, батқанда бақтар сырға. Мен саған сусар болдым, қатқанда қаттар шыңға. Демімен ау алқынған, сен енді тоқтарсың ба? Оралып өткен алдымнан, оралдан ұшқан көк қаршыға. Бір жетсе менің ажалым жетеді. Майзағай оттарынан, сатқындар оттарынан. Өйткені мен теңіз балақтарынан. Бір жетсе менің ажалым жетеді. Адам қолы жасаған ұяттардан. Қалыңдығы болсын ау сиятты орман, әйтмесе пысықтыққа пысқырмайды мендегі қуаттарман. Мен күн сайын теңіз балақтарынан, бұл шулаймын бақтарынан, көктем жаққа аққулар ұшырамын жазираның ақ түтек ақпанынан. Басқасынан ажалым жетпес менің, өйткені зұлымдықпен шектеспедім. Мен бір жара салмаған семсер едім, сондықтан жарқылдаймын, әйтпесе тіпті өтпес дедім. Өле берсін, күн жүлдер күйігінде, өз ғасырым өзімнің иінімде, ақ жаңбырлар тоздырған тау сияқты мен өлем өзімнің иінімде.
Көңілде дауыл. Көңілде дауыл. Көңілде оттар жанады. Қуаныш, қайғы бірін-бірі жабады. Жүрегім сонда жадырап, сергіп қалады. Дауыл мен оттан рахат тыным табады. Достарым көп-ақ, өзімсіп кейде сатады. Жылатып, бірі жұбатып, бірі жатады. Жүрегім сонда неліктен шиыршық атады. Тілейді-ау сірә. Тілейді-ау сірә, қуаныш әлде қапалы. Тілейді-ау сірә, қуаныш әлде қапалы. Неге тоқтап қалдың? Жаз. Сен ақынсың. Жүрегіне ұялаған сағынышың мен шеріңді мен тағдырыңа айналдырдым. Жаз. Жаз енді жалықпа. Жаз. Сен періштесің. Сен періштесің. Сен маған ғарыштан үн қатқан музасың. Мен сенің тұтқыныммын. Иә. Тасымай қалған өзені. Тасымай қалған өзені. Ашылмай қалған өзегі. Келмей бір кеткен кезегі керемет жанның өзеді. Ашылмай қалған. Айтылмай қалған сөз еді. Жазылмай қалған жыр еді. Жазылмай қалған жыр еді. Дариға жүрек. Дариға жүрек, мен тегі. Сен тентек ақын, жастықты жаз. Ақтық пен пәктікті жырла. Сен пенделік тағдырды жаз. Бәрінде қойшы. Бәрді өтер тоқтаусыз. Өтер тоқтаусыз. Өмір ме? Өмір ме? Өнбей, өспей жоқ барсыз. Кезегім келіп, кеткенде келмес сапарға, хабарсыз, ізсіз, қалмасам екен жоқтаусыз. Тоң-тоң боп әлі тарайды. Жыл өткен сайын қалыңдар. Өзіңнен мысалала мақала жазса қалыңдар. Жоқ, ақынмын деп қалай мен айталамын. Халқымның өзі айтқанын қайталадым. Күпі күйген қазақтың қара өлеңін шекпен жауып өзіне қайтарамын. Ақынмын деп қалай мен айталамын. Жетті жұртқа бүгіннің өткендерін, қысын, күзін, жазы мен көктемдерін. Жадыда тұтсын ұрпақ, жасырмай-ай, ақтабар жұбырынды өткендерін. Аруды, арам жандар өткендерін. Жасырмай-ай, аруды, арам жандар өткендерін. Жасырмай-ай, аруды, арам жандар өткендерін. Белгісіз элементтер миым қайнап, барадау миым қайнап. Белгісіз ғалымдарға мекен болып өз басым, өз денеме бұйырмай ма? Белгісіз ғалымдарға мекен болып өз басым, өз денеме бұйырмай ма? Жасырмай, шынымды айттым талай, қайтейін бәрі кетті қарайламай, айтарым ашып айтқаны байламай, дүние-ай
Дариғай, Махамбеттер, Абайдар-ай. Махамбеттер, Абайдар-ай. Дариға. Дариға жүріп. Қайдасың? Көрінбесен, бірақ күнің болып тұра берші көрінбесен. Өлді де сонда мені ойлағайсың. Бұлт болып шуағыңды жұтып алып, нөсерлеп, селдетіп кеп төгілмесем. Өлді деп мені сонда ойлағайсың. Бұлт болып шуағыңды жұтып алып, нөсер болып селдетіп кеп төгілмесем. Жазылар естеліктер мен туралы. Біреулер жан еді деп өр туғалы. Біреулер тұлпар еді дерде мүмкін. Бүтін өлмей кеткен бір ер тұрманы. Құлары қардан қызыл түркісіді. Момындар біздің үйдің кірпішідер. Мәңгілік өзім менен ала кеткен, менің нәзік жанымды кім түсін? Мәңгілік өзім менен ала кеткен, менің нәзік жанымды кім түсін? Бәріміз бір ауыздан пір тұтатын Мұқағали Мақатаев ақынның қып-қысқа өмірі осындай азапты күйде өткен. Бірақ ол күйбең өткен күйкі тірліктің азабы емес. Ол үлкен жүректі ақын жанының азабы. Ол үлкен сезімнің азабы. Ол үлкен ойдың азабы. Ол үлкен ақындық интуицияның азабы. Мұқан марқұм өзінің өмірінің кейбір үзік сырларын қара сөзбен күнделік жазып қалдырған адам, білесіздер. Сол күнделігінде өзінің өмірінің үзік сырларын қысқа ғана ана тілімен, қазақ тілімен қоса ашынған кезде орыс тілінде де жазып қалдырған. Ол кісі екі тілге бірдей болды. Сондықтан бауырлар, аздаған ол кісінің күнделігінен келтірілген сөздерін өз аузынан қай тілде шықты, сол тілде берсек, айып етпеңіздер. Біреулерді мерт қылып алам ба деп, ашуыма ауыздық саламын деп. Тентегіні бетіме түк қараса, жасқанамын жандаяқ залағым көп. Бағамын кеп әркімнің қасқа бағын. Баламға бақ шықса да жасқанамын. Сәлемімді біреулер алмай кетсе, екі иығым салбырап, осқанамын. Бауырлар-ай, күндестік құрсын, күндестік. Қандай рахат. Жүрейік достар, күндестік. Ренжу деген білместік. Бауырларым-ау, бәріміз қиын күн кештік. Арамызға біздің қай жақтан келді осы күндестік. Жүруші едік қой, мұңымыз бірге армандап жүріп келдік қой осы орманға. Көзімізді ашып қарайық атар таңдарға. Күндестік құрсын жолғарға. Қарасаңдаршы бауырлар, қаншама достан айырылдық.
Біріміз шынымен, біріміз жалған қайғырдық. Тазалайықшы, ынтымақ деген айданда қалыпқа түспей тұрғанымызда маймылдық. Ақ қыздар, арым таза алдарымда. Сөндірдім жалынымды жанғанымда. Өтеу жоқ өмірмен қала бердім бәріне бір махаббат арнадымда. Ақ қыздар, арым таза алдарымда. Ақ қыздар, бәрінде де тұнық көрдім. Жасқанып жанарлардан бұғып келдім. Бірінің араңға қауып түсіргем жоқ, шыққан шақырқасына қырық келдім. Білмеймін, құмармын ба, ғашықпын ба, білмеймін, анжықпын ба, жасықпын ба. Білмей жүріп қырықтан бір ағастым, болуға бәрің аға асықпын ба. Ақ қыздар, айна қыздар қайда маған, жас арманым жастықта жайнамаған. Қолаң қара шаштарым, қош болыңдар. Ақын емес, пысықтар аймалаға. Дүниенің ақында, қарасында, мыңқ етпейсің қадалда баласында, қарасымен шамам жоқ таласуға, ей өмірім, зымырап барасында. Жер мен көктің жетпенің арасында, жетігесің, түсесің қарасуға, құйын қуған қаңбақтай аласырған, ей өмірім, зымырап барасың ба? Мен отырмын теңіздің жағасында. Бересіңді жоқ оған аласың ба? Мені тастап толқындар ағасың ба? Толқындатып өмірім барасың ба? Шаң шығарып ізіңнен қиындаған. Барасың ба өмірім қиындаған? Сыйым маған, ей өмір сыйым маған, сыйымдалам мен сенің бұйырмаған. Адамның баласынан жеріме мен. Достастың пері мен де сері мен. Жөніңе кет, жарқыным, жөніңе кет, ат кекілін кестім мен сені менен. Қайда ғана сиясың? Қайда ғана сиясың, қайда ғана ұлтаратып болдың ғой айналаңа. Арамзаны ақ сүтпен асыраған, айдақарға қорып алған, ол қайран ана. Дост апарып досыңа жамандатып, ұлтаратып лаңса барандатып, ағайынды аздырмай алашынан жөніңе кет, жымысқы қараңдатып. Ақыл айтып тұрған жоқ, бауырларым. Алданғандар, азғынға жуыстағын. Абай болған араңда нық ұстағын, араңда жүр жалқыттың тұғысқай. Аған айналамдағылар, соңғы кезде білгендерін істеп бағуда. Не жазалар? Бәрін қолдануда. Милицияға да бірнеше рет тапсырды. Енді қаматпа ойлар. Тіпті көлінгеннен қорқатын халге жеткізді. Милиция қашан келіп, қашан алып кетер екен деген қауіптенді. Әнеу күні милицияда асылып өлмекте болдым. Мойныма тұзақты салып тұрды. Сосын ойландым. Шынымды айтсам, балаларымды пима. Бұл халге де жеткізді ғой. Соншама не істеп қойдым мен бұларға? Себепсіз адам өлмейді ғой. Ой, не деген қиын уақытта өмірге келген біз бауырым. Не деген қиын уақытта. Будь ты проклята, моя поэтическая судьба! Будь ты трижды проклят! Среда, окружающая меня.
пониженные дни. Среда, которые мне ничего не принесли, кроме горечи да страданий. Теперь-то я знаю, нет на свете человека несчастнее меня. Не знаю, чем все это кончится. Одно мое желание — успеть воспеть свою лебединую песню. Табиғат, жанымдан саналшы. Bir tүйір жерге түскен тамшың едім, Мұқағали жоғалса қайтер дейсің, артымда қалсын жерім, қалсын елім. Кім білсін, қанша мәлі шырқарымды. Кім білсін, қай күні сен қырқарыңда, Мұқағали жоғалса қайтер дейсің. Жоғалтпасаң болғана ұрпағымды. Қазір маған бәрі де жатты. Жиіркенішті. Жексон. Мен өзі кімнің дос, кімнің қас екенін білуден қалдым. Жоқ, менде дос жоқ. Менің достарым жоқ. Мен тек айналамнан өзіме қарай жылжып келе жатқан бір 8 аяқты құлшықты ғана көрем. Мен бұдан қорған алам ба жоқ? Білмеймін. Мені бұдан бір тек қана бір керемет құтқару керек. Керемет қана құтқарылады. Бұл өмірде кереметтер болу керек. Мен кереметке сенем. Қазір бұлар. Қазір менің жауларым мені дамылсыз маған шабуыл жасауда. Дамылсыз. Олардың қай-қайсысы болмасын қазір қолына қару беріп, мені ат десе. Оның қай-қайсысы болмасын. Мына мені. Бүкіл жарық дүниені сүйген. Бүкіл адамзат баласын сүйген мына мені ешкімге жазығы жоқ. Мен табан астында атып тастауға дайын. Эй, шарманщики! Нет! Не вам судить меня. Настоящий суд еще впереди. Пройдут года, придут новые поколения. Вот они поставят каждого из нас на свое место. Испокон веков как было, так и есть, так и будет. Вот о себе, что я хочу сказать. Я ровесник поколения 21 века. А может, родственник еще дальних поколений. Мен сені сағынғанда қарамай қара нөсер дауылдарға кеудемде қимылдаған жаным барда бір минутты бақым жоқ дамылдарға тәкәппәрем өрлікке болатуға жет тездеп дауыл тұрғыз қанатыңнан мен сендік сен мендіксің анағырам қарам бызғырандардан жаратылған
өсер қағынғанға саған ұшан қалмайды осы бір жанда мен сені сағынғанда сағынғанда мен сені қызғанамын қызғаныштан мұз шайнап тұжаладым шаңқылдап алдымнан шыған ақырын алыстан келеді шыбын мұздаладым Ойлаңдар, достар, өнерде жарыс болмайды. Өресі жетпей күндестік қылған оңбайды. Өнерің жетіп өсе алмай қалсаң, солмайды. Күнде таласқан өнерің өнер болмайды. Өзендер мен көлдердің көлден шалғай шөлдердің биіктер мен алыптардың жылулар мен жарықтардың арасын жалғап келген бір ән бар. Парасатта мұңданудан жерді қирап күл болудан таңды қара бүрсіндіктен адамдарды күншілдіктен қорғап келген бір ән бар. Ол ән ұлы достық әні, негізген ғаламның. Ол ән ұлы махаббаты менің сайын даламның, дала көңіл бабамның. Осы ән мен гүлденер жер салмақ тауып саналы. Осы әнді білмегендер өмір сүрдім демесе де болады. Мұхтар Шахан. Ән туады мұраттан, ой туады сұраттан. Не бір үлкен өзендер басталады бұлақтан, бірақ соның бәрі де жете алмайды теңізге, жоғалтады өз-өзін түседі де көбізге. Өмір кейде тым қатал, өмір кейде тұйықтау, кей өзеннің жолына бөгет болды биіктау. Жолсыздық пен жөнсіздік жалықты көз көруден құтқарана өзенді құмға сұғы беруден, құтқарана аққуды сол өзеннен жеруден, ағын судан жерініп, шалшық суға сенуден. Өзен болып ауырсын, бақыт емес олдаса, теңіз қағып баруға мүмкіндігің болмаса. Әні тағы қанатын жазды бірі. Күркігінді кетпегей мазмұнынан сорып ішеміз қалай қасықпенен жер бетінде күністің астығына. Ән тағы қанатын жазды бірі. Күркігінді кетпегей мазмұнынан ұлылардың мүсінін тастан құйды жер бетінде алтынның
Қартаң әйел жұмысына іздеп келіп, жылады. Жалғыз қызым бар еді айнам, тірлігімнің шырағы. Еркелеттім, өмірімді желкелеттім жолыма, тек сол гүлдеп толыссын деп, тек сол күйсін, сол ішсін деп, еш нәрсем айғам жоқ, бәрін бердім. Қызым сұлу ой түзеді. Ой түзеді жайдары. Ой түзеді ау, қызғалдақтай көз жауынап майдаға, алды болды құрбысының бір көзген, үмітіме бақ пен қайғы қалай қатарымен кескен. Күзетшімін бұл күн есік торыға. Туар айым туңмай қалды оңынан 3 жыл болды. 3 жыл болды бюрабас бір әртістің сорлы қызым жүгіріп жүр соңына. Ал ол иттің бұл қорлыққа қарашы, бар әйелі баласы үйленуге қайдан келсін шамасы. Қызым соны білмейді ме? Білет. Білет рас елтетпейді жүрегі. Не бір жайсам жігіттерді төредей мазақ етіп кетпеді ме елемей? Бұл не деген көлден табар бақытта шөлден іздеп жабылысқан жүрегі. Жақын тартып сырласымдай бұрынғы. Кешір қалқам, саған аштым сырамды. Сен ерекше сыйлы жансың қызыма, сыйлайтыны жат болғайды жырымда. Өзің аян, қыз мінезі гүл нәзік, жыға алмаспыз өр мінезбен орташық. Өтінемін сол бақытсыз сорлыға қолышын берші. Қолышын берші, ой саларлық жырғызым. Соны айтты да ол, шығып кетті қоштасып. Тұрып балдым ойым мұңмен астасып, көз алдымнан кетпей қойды мұңлана, көз алдымнан кетпей қойды жас ғашық. Өлкі даңқын артқанымен арқаға, әлі күнге түспей қалған картаға, қыран ғана қалықтайтын көгінде бұлттан асқан заңғарас ба? Жазылмаған заңдар аз ба өмірде? Күдіс бейлір кедергіден қайтқанымен меселі ғашық жүрек. Ғашық жүрек өз тағдырын өзі ғана шешеді. Оған дәлел атышулы қорлан әні кешегі. Сәт соққанда әбден меңдеп кеселі, қимас досым шатырып ап, қайран естай бұлай кетті десет. Ей, нұрлы бөк еренім, 72 жасымда тұзағына іліндірді мен өлім. Тіршілікте аз созбаушы қол үшін, өлген соңда керек боп тұр көмек. Жадымда тұт, ғашықтықпен өткен күндер ғана өмір, ал қалғаны жай күндер. Ой, дүние-ай, қиындыққа кездестім ау мендеше. 51 жыл ғашық болдым қорланға, 51 жыл өмір сүрдім мендеше. Менің қазір барымдағы бағымда қорлан берген алтын жүзік жарқырап, 51 жыл сәуле шашты қолымда. Ал бұл жүзікке әйелім 51 жыл қызғанышпен қарап келді өртеніп. Десек дағы ел тағдыры еркесін, қарттар ескерт, қарсыласа көрмесін. Қорланымның көзі болған жүзікті өтінемін өзіммен бір жермесін. Солай, қайсар ақын көз жұмды. Шөлді өтмеген арман, шіркін арман ба, бұл туралы айтқан кезде қорланға. Егер олай етпесе, естай болама.
Esтай болама. Онсыз дағы жаны сұлу балаңа, сұлу өлім сыйлапсың-ау, жер ана. Орған өзі кейінірек қылтамақтан өлірді. Әжімді жүзі қуарып түнеріп, күйеуін сыртқа шығарып жіберіп, ақбала аққозым дедебесі де бой жетіп алған немересіне Естайдың әнін салдырып, жанарын шоқтай жандырып, бақыттымын депті де көз жұмыпты мәңгілік. Апатай-ау, онда неге ғашықтар дейтереміз қақпанға? Көңілінің күні жоқтардан, табанының бір жоқтардан, онсыз да жұрт зардап шегіп жатқанда. Апатай-ау, қызым батты күнәға деп қабығып жылама, мүмкін жолы сәтсіз шығар, бірақ сүю уақыты бұл кез келгенге тартылмайтын сыбаға. Апатай-ау, кел орнымыздан тік тұрып тосайтайық. Қашық, қиын жол таңдаған ғашыққа аспаны ашық болсын деп, сәулесін алысқа шашық болсын деп, тіпті өлім де өлмес ғашық болсын деп, ал адамдар оларды соттауға асықпасын деп. Бұл не өзі? Әлде банк қағашық. Талайлар өлең жырда кәсіп. Десек дағы іскеріміз, һәм батылмыз, біз солармен күресе алмай жатырмыз. Кедергілер көлденеңдеп күтпеген бәле болды, көңіл шықпастық деген. Шығып жатыр құлшынып, ойсыз, тек ұшуға құштарлар. Құштарлықтан тұрам әлде екішін. Жеке күйттіп әдеттенген басқамын, бір-біріне ұқсас, ұсақ ұстардан тазартамыз қалай өнер аспанын деген сұрақ алдымызды кес-кестеп кешегіден келіп жетті бүгінгі. Ойланбаса қиын болар түбінде. Қорғалбақтап шудың саптыққан, ұқсастықпен ұсақтықтан біз әрдайым тиістіміз қорқуға. Барселона аэропортында болды бірде ғажап жағдай таңғалар. Өңкөй ұсақ майда құстар, шымшық, торғай, қарғалар билеп алып аспанда реактивті самолеттердің шуына қиын кезең басталды. Бізді мұнша әлі кеткен, бұл күтпеген пәлекеттен құтылатын жол қайда? Ғалымдардан сірә көмек болмай, дүлей құшағында азап шектік күнделік. Майда құстар турбинаға жойқын әдегімен бір келіп, 5 самолет істен шықты соңғайда деп өтінді ұшқыштардың бастығы, ғалымдардың бастығы үлкен Қасқамаңдайға. Қасқамаңдай аз ойланып отырып табыстады істі Басқамаңдайға. Басқамаңдай ертіп Басқамаңдайды жете зерттеп көргенімен мән жайды құпияның кілті ашылмай қазады. Түрлі тәжірибе де жасалды. Самолеттің гүрініне әбден ет үйренген, қуғыстардың аэродром аспанын басынғаны соншалық бірі шұрқыраса қарсы алып, бір-біріне мақтау айтып тамсанып, таңнан таңға бас айырады әнсі. Тым бейхабар, мынадай ғаламаттан Мадридте оқитын ұлын көріп қайтуға бара жатқан орманшы қарт үлкен Қасқамаңдайдың еді жақын туысы. Қасқамаңдай туысымен шай ішті, сосын өзін ойландырған, әрі қатты арландырған әңгіме қойысты. Ей, баламай, ғалымсыңдар дүниені таңғалдырған талғаны.
қолдарыңда ғасырлардың толғағы, бірақ кейде ұстаз табиғатқа шәкірт көзбен қарамай шалыс басып қаласың. Мынау соның салдары. Аэродром аспанына 4-5 сұңқар табынды. Алапаты көз арбайтын, ұсақ құсты көргенде төзе алмайтын сұңқар деген дүниеге нағыз іңкәр дарындар. Еркін ұшып шығу үшін биігіне қалаған оларға сол арадан жайлы ұя салыңдар. Және ерекше жағдай жасап бағыңдар. Сонда майда құстардың сұсы қашып, еңсесі сұңқарлардың мысы басып, іздеу үшін жанға жайды бас қорын тастай қашар аэродром аспанын. Орман шығарт шынында да болып шықты көрігі. Майда құстан күрт тазарып аэродром аспаны самолеттер еркін ұша бастады. Оңай соқпас осы қайсар заңдылықты мойындау. Саған қашан келер екен кемелкез, міне аға, сұңқарларға жол беру, майдаларға күрес ашу деген сөз. Ал сен кімге жол бердің? Қай сұңқарға жол бердің? Есіңде ме? Кімді кімге теңгердің? Қаптаған көп балатайдан суырылып шыққан кезде даратай деменің оялақан. Жеткергеніп жебегенге, ай бергеніп төлегенге бір көзбенен қарадым ғой, сөйтіп обал жасадым ғой ағатай. Енді бүгін қолдан билік, бастан бағын қашқанда, жалтақтайсың жан-жағыңа, алақтайсың аспанға. Сүйеніші, қамқоршысы емес пе мектебі, асқаныма еткені, елін тапса сырады шеткері, менсінбейді, елемейді деп мені өкпелейсің. Өңкілмайды сақ қанат құстарға. Олар сенің қадіріңе жетпеді. Құтылам деме өзге бәртіп кінәні, сен жауап бересің әлі. Жолыңды салмай қиынға жөніңді таппағаным үшін, бұлбұлдар болған жиында шымшықты мақтағаным үшін жауап бересің әлі. Желтең азаң ойменен жүргендеймін кейде мен. Бір кез әлгі орманшы кеп қасыма, балап мені баласының досына, мейіріммен күлімсіреп жанары. Әне, ұлым, уақыттың талабы, ерте кешке бәрін жөнге салады. Сұңқарына жағдай жасамағандар майдалардың мазағына қалады деп тұрғандай болады. Сен жыладың, жігітім. Жыладың. Көп көрдім деп тұрмыстың тапшылығым. Қайтпады деп жұрт кеткен жақсылығым. Сен жыладың, сезімің жасып ағып, кіп кішкентай балаңды қасыңа алып, қырмызы күнім өтті деп, сенгенім сатып кетті деп, аңғармай қалдым орды деп, қадамым сәтсіз болды деп, бір қат соқ алдым деп, бақытсыз болып қалдым деп, сен жыладың. Ал мен бірақ селт етпедім. Білем сені тағдырдың еркеткенін, білем сені өр көңіл жомартен ғой, енді бүгін бұл қалай кері кеткенін. Жа. Өткен күн оралар ма? Қарау керек бауырым саған алға, басыңдағы бөріктің орамал. Бір қыз ауыз тез басқа күйге, көз жасымды көрсетпе, жас сәриге, көз жасымды көрсетпе, сұранамын. Жігіт, сен маған ұнамадың. Жас нәресте көруге тиісті емес, әкесінің елкілдеп жылағанын, әкесінің тың күйреп құлағанын. Тағдырың неге сыр айтты саған? Өмірдің барлық сәтсіздіктерін бақытсыздық деп кім айтты саған? Кім айтты саған? Тұлпарды білінбейді деп, сұңқарды сүрінбейді деп, ақ көйлек кірлемейді деп, қарашқыма жүген ағаш қайтадан гүлдемейді деп кім айтты саған? Кім айтты?
айтты саған? Жұрттың бәрі мейірбан, арайлы деп. Жұрттың бәрі шындықты қалайды деп. Биікті ардақтайды деп, асылды қорлатпайды деп кім айтты саған? Тоқырау емес айбыны. Адалдық деген әлемнің ұлы байлығы. Бетіне жиған ұятты әйтсе ол кезде кінәмшіл бала сияқты. Өмірде сол баланы жылататындар бар да жұбататындар бар. Жек көретіндер бар да ұнататындар бар. Арын сатып қорлайтындар бар да жанын салып қорғайтындар бар. Қиналып бекер алаңдадың-ау. Ойыңды шығар өріске, сен өзің айтшы. Ғаламда мынау жеңудің бәрі жеңіс пе? Жігітке арман жеткізусімен өз сорын өзі жеңбесін. Өмірдің барлық сәтсіздіктері бақытсыздық емес. Бақытсыздық емес, ендеше. Күндік бақыт күндегі күлкің емес. Гүлдің гүлзар болуын кім тілемес. Сәулелі болашақтың саған соқпай өтуі мүмкін емес. Шыншыл бақыт әр қашанда жол табар. Кезің келді қоғам жүгін арқалар. Анау емен неге қисық? Анау қайын неге айырылды көркінен? Анау тұлпар ақсақ қалды еріктен? Анау қарға неге ұзады соңқардан? Ал бұған неге үнсіз жатыр? Анау көңілі әрлідікке іңкәрші. Міндет ауыр, намыспенен ардың да бұл сұраққа сен бересің жауапты. Дүниеге ертең келер нәрестенің алдында. Ерлік пенен ездіктің арасындағы, шабандық пен тездіктің арасындағы, қайғы мен шаттықтың арасындағы, зұлымдық пен пәктіктің арасындағы ғасырлардан келе жатқан қайшылығы тіптен көп ұлы күрес әлі күнге біткен жоқ. Бүгінгі үлкен әңгіменің жалғасы, бүгінгі асау пікірлердің арнасы іздеп барар бізді алдағы таңдарға. Тек жеңіспен жарқырасын маңдайың. Жүрегіңде жалын өшпей тұрғанда мен қасыңнан табыламын әрдайым. Жолың болсын, бауырым. Біздің қазір осы үлкен өнер ошағында үлкен бір жаңа бастама басталып жатыр. Осындай әрбір актерлардың, әрбір өздеріңіз қалап сүйіп көретін актерлардың осындай бір жаңағы жеке кездесуі бола ма, поэзиялық кеші бола ма, осындай бір әрбір актер жеке осындай дүние жасайды деген осындай бір жаңа керемет игілікті бастама басталып жатыр. Бүгін соның алғашқы басы, әлгі түйенің үлкені көпірден таяқ деп соны мен бүгін бастап жатырмын. Сондықтан ағайын әлі де осы біздің театрдың коллективтің